Өзгеде тақырыптар, бұйыл оқуға түсетін талапкерлер үшін мемлекеттік білім гранты 6000-ға артады. Бұл туралы білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев есеп беру жиынында айтты. Осылайша бакалавр гранты 31-ден 37000-ға жеткізіледі. Магистрларды қаржыландыру 6-дан 10000-ға ұлғайтылмақ. Докторантура үшін бөлінетін грант 600-ден 1000-ға дейін көбейтіледі. Ведомство басшысы биылғы мектеп бітірушілердің 80% қазақ тілінде тест тапсырғандығында ерекше атап өтті. Жиында бүлдіршіндерді балабақша мен қамту жоспарда баяндалды. Былтырғы жылы 800-ден астам жаңа балабақша мини-центр ашылды. Соның ішінде 80% жекеменшік балабақша. Осының арқасында 3-6 жастағы балаларды балабақшамен қамту 4%-ға өсіп, 85%-ға жетті. Қалғаны 15%, мына 3 жылдың ішінде сол жұмысты бізге бәрімізге бітіруге.